арасы тарих айтынып тұрған сай-саласы сол жерде мекен еткен бір елдер шаштының малай атты бір баласы қызылқұм сұлу сырым қарт қаратау мақтансам қанша айтып жарасады-ау киелі құтты қоныс ұрпағына әр кезде елеп қарасады-ау Қаратау жазиралы жәз-жайлауым ойнауы кеңге толы қарналым қызылқұм сұлу сырым қыстауым төскейде ойнақтаған қозылағым билеген қоқан қаны сырдың ойын өткізген қыпшақтарға арам ойын сол кезде атой салып Ақбай батыр көрсеткен қоқандарға күштің тойын қапыда Ақбай батыр қолға түстей болса да қанша батыр сонша күштей арманда кеткен екен батыр бабай жеткізей алмадым деп бастап істі бағалап батырлығын қоқан қаны батырға шарт қойыпты қиыр заңды 100 мерген арасынан өткіземін өте алсам онда жаным аман қалды келесі Ақбай батыр мақұл депті басынан сол кездерде ақыл кетті орамдар қылшыл бірдей қабат-қабат денемдей бастан аяқ қатыр депті сауытын сырттан тағы киіп алды әр уақыты бабаларға сыйынады тұлпарын мініп алып я құдайлап мергендер арасын мен қиындадым қиындап 100 мергеннен аман шықты бір жерге қадалады санға мықты қарамай Ақбай батыр жарақатқа кетуді ұзап біраз мақсат тұтты тарсады тұлпарының ол тізгенін ойлады жасырмаққа басқан ізін шығысты бетке алып кете барды ділдәмі тартып тұр ғой еті суының соңынан көшкен екен бір қауым ел жетісу шырайлы ғой керемет жер Қарабай қу көшті бастап апарады ағаның жолын қуған ол да бір ел бұл мекен пана болған талайларға жетісу құт болады малайларға болыпты ел қорған кейкі батыр атағын естіген жан маңайларма еске алым әр уақыттай бабаларым ас беріп жатыр бүгін балаларым дұғасы қабыл болсын ұрпағыңның ел айтар игі істің балаларым дұғасы қабыл болсын ұрпағыңның ел айтар игі істің бағалары әнмен жырдың Қаратау қызылқұмның сұлу сырым иман жүзім бұдабай ересеңде өзіңде жаққан отын алау жырдың арғатан торғайдатқа елге мәлім келтірген тілім менен сөздің әрін адалдық ақиқаттың ақ жолында қаратқан ауылдың ау елдің бәрін шоқай би әкесіндей тартып туған
Ақиқат әділдіктің жолын қуған, қақ жарған қара қылды билік айтып, тектіден текті туған ақылдудан. Солардың ізін басқан киялысың, жаныңда құрбан еттің қазақ үшін. Түркінің басын қосып ел етем деп, өмірдің тарттың барлық азабын үшін. Жазамын тілек айтым өлең жырға, бұл өмір толы жатыр небір сырға. Қазақтың теңдесі жоқ азаматы Мұстафа Реді ойнағы тұлға. Тұрғанбай арға атаңдатқа болған, қазақтау ел етем деп атқа қонған. Ұлтының болашағын ойлап әркез, сүйеніш қыпшағын ау болды қорған. Баласы Тұрғанбайдың құтпан бол дейм, ер етіп етеудеңі болып тол дейм. Қан кене қол астындай жүз басы боп, қасқайым жауға шаппау бастап қол дейм. Арнадым жырдан шашу баба сізге, асында өтіп жатқан осы күзден. Баласы Құтпан батыр иман жүсіп, өнеге болады анық сізбен бізге. Жатырмын атын атсам бабалардың, ісінен бабалардың нәр аламын. Батыр теңдесі жоқ шақтардың, әруағы риза болсын жаназардың. Құдабай қара сөзден өлең құста, қалдырған ұрпағына жырдың ұсқан. Тәлімді тәрбиелей сырлы өлең, өшпестей жазылған ой мәрмәр тасқа. Құдабай өзім атым тегім шашты, ерітем қар өлеңген қара тастым. Артында қалған осы асыл сөзі, еріксіз баурап алар кәрі жасты. Баласын Басалқаның Есенбектей, жаралған жан еді ол асыл тектей. Өзі палуан, өзі ақын, өзі әнші, намысты азамат бұл нағыз өтті. Ұлдары Қоңыратбайдың елден озды, жасынан білім іздеп солды болды. Әуелбек, Қалжан, Әлбек, арыстандар, ұстаздың еткен бәрі тарлан болды. Баспасөз адамдардың шарайнасы, халыққа тиедінің бір пайдасы. Бірінші басшы болған басты сөзге, болды стамның мәледей жан айнасы. Кетпеген еткен еңбек төккен тері, сол үшін атақ алған еңбек ерім. Жөлегілді Құлжабек нағашымды, отыр ғой танып біліп сырдың елі. Өтейін арнай айтым мұхидымды, сөзінің мәні болған өте құнды. Шаштыға басшы болған қаншама жын, келтіріп ынтымаққа жиып дейді. Шаштыда қалыңдар өм елден асқан, кеңес қалың ес болады бір дастан. Тынысбек Мырзабек пен Ержан Дәурен, мұхтарлар алаулатым отын жаққан. Керемет өтіп жатыр астарыңыз, әр жылы қосылсыншы бастарыңыз. Осындай игіліктей істеріңнен тәрбие ала берсін жастарымыз. Дегендей әкі көрген оқ жанады, көпті көрсе демей ме көз болады. Жалғасын тауып жатсай жас ұрпаққа, осынау игілікті жөн болады. Арнадым жырдан шашым нағашылар, әр істің бағалайтын бағасы бар. Келтірім қар өлеңмен жазып шықтым, жетіп тұр тіл байлығым тек осылған.
қара өлеңмен жазып шықтым, жетіктір тіл байлығым тек осылау.